Ё-моё, тұрып кеткенім дұрыс. Ё-моё, басым ауырып тұр ема. Ема, сағат неше болды? 9 болыпты ғой. Ё-моё, ерте тұрып кеткенмін ғой. Бірақ нормально. Тамақ бар ма? Ой, тамақ жоқ қой үйде. Ё-моё, сындыршы, ойбай, сындырып қойғанмын. Ема, басым жаман айналып отыр. Ема. Сыққашайықшы, жительдерден тамақ сұрап көрейік, кеттік. Огуртым не отыр? Ой, мынау да бір быт болып кете беретін еске, кеттік, шайық. Так. Е, жительдер, қалайсыңдар? Е, жительдер. Е, ұрмашы. Е, ой, кеттіңдерші бәрі, жа, сендерден сұрап боламын дегенше. Так. Үйге барамыз, үй жоқ. Е, мен YouTube хаусымды да бітірмедім ғой әлі. Мына жақта грядкаларым. Менде креатив бар екен ғой, айтпақшы. Так, жүре берейік. Пока нормально. Кішкене ұйқымды ашып алдым. Ема, достар, не деп ойлайсыздар? Үйден 64 нан тауып алған соң ғой, ё-моё, қарным жаман ашып тұр, жей алмаймын қазір сосын. Е, менде үйде отын жоқ ше, үйде барып отын алып келетін. Әйтпесе үй сап салқын болып кетті ішінің бәрі. Мына YouTube хауста бітпеді ғой. Ана орманға барып кішкене отын жарып келмеймін ба, отын. Ана генерация не болып кеткен вообще. Ана бомбадан кейін быт болып кеткен вообще, жердің бәрі көтеріліп, мына ағаштың бәрін жинап алайық. Так, так, бір блокты аламыз, екінші блок. Менде қатып жатыр да, достар, көрдіңіздер ма, лаг болып жатыр, қараңыздар. Так, сындырып алайық, сындырып, сындырып алайық. Так, мынаны да сындырып алайық. Көбірек керек бізге, көбірек, көбірек. Достар, егер видео ұнаса, ана лайк басып тіркеліп кетейік. Так, мынаның ішінен бізге верстак, сосын бір ағаш жасап алайық. Мынау, так, 10, 20 шығады, 20. Так, бізге тағы ағаштар керек негізі, толтырып. Так, кірейік инвентарға, палка салып алайық, төрт палка нормально. Так, енді бізге верстак жасау керек. Верстакты аламыз, верстакты алдық. Енді топор жасау керек ше бізге, топор. Қазір жасаймыз топорды. Қазір тағы кішкене ағаш жинау керек негізі ше. Достар, сізге видео ұсынып кеттім. Бәріне сәлем, сіздермен бірге мен, Лекзи, және де біз бүгін Майнкрафтта, білмеймін, өмір сүреміз. Өздерің көріп тұрсыздар ғой, жаңа ұйқыдан тұрып жатырмын, осындай бір бәле момент болып жатыр. Таңертең тамақ та алмадым, сосын менде қатып жатыр, достар, көріп тұрсыздар ма? Міне, қарашы, отырып тұрсам да қатып жатыр кішкене, білмеймін не екенін. Қараңыздар, кішкене бүйтіп зависать етіп жатырмын ба да. Ана генерацияны қараңызшы. Так, бізге ағаш жинау керек. Міне, достар, қатып қалды, көрдіңіздер ме? Так, бізге бару керек. Так, жинау керек, мынау ағаш жинап алу керек кішкене. Пока кішкене нормально, бірақ кейде кейде қатып қалатын болмаса. Так, бізге мына, міне, қараңыздар, қара, жерді сындырамын, сынбайды, қара, жерді сындырамын, сынбайды, жерді сындырамын, сынбайды. Ой, мына желелерде бір не істеп жүр біздің ауылда? Алдында дейді, өлмекші, өлтірмей қалдым мыналарды, өлтірмеу болмайды. Неме ұрып жіберді. Мен қазір айран бір жерім қылыш жасап қазір, қазір қылыш жасап. Ё-моё, аналар мені ұрып жатыр ғой. Қаш, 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 қаш! Ё-моё, аналар мені ұрып жатыр. Мә, сен мені ұрып тұрсың ба, не? Кел, раз на раз файтинг, мында кел. Мә, сені өледі деп ойлап тұрсың ба? Алмазный мечім қайда кетіп қалды екен менің? Ё-моё. Так, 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 бұлай болмайды. Қазір мен сені айырам бір жерінде. Қылышым қайда кетіп қалды менің? Қылышым, мә, мен қылышым қайда? Мә, мен үйде екен ғой да қылышым. Бірақ жаңа жинап алайын, айтып толып тұр ғой. Мынау мен, менікі ғой осы, осыны жинау. Е, мына желеде бәле болды ғой, серьезно, атылып тұр ғой анау. Қазір мен бұған көрсетемін. Е, просто кетіп қала салайық па? Сені өлтіріп тастау керек қой обязательно, еш палкамен өлтіре салайын сені. Мә саған, мә, мә, мә саған, қазір өлтіремін сені. Сен двойной болып шығасың. Қазір сені өлтіріп тастайын. Мәні саған, айттым, шакалдар, міне, көрдіңіз, шакалдар туса, көріп, шакалдар міне өстіп жабыла береді, жабыла. Е, жительдер, не қарап тұрсыңдар? Е, сен күшті өсіп жатырсың ғой, ана е, әдемі өсемін ғой. Қарап тұрмай көмектесіңдерші кішкене енді сендер де. Так, кетіп қала салайықшы, өздеріне обал жоқ қой, өледі де қалады. Қазір отынымызды жалғастырып ала берейікші, әйтпесе бәле болды ғой аналар. Қазір не, не, лагать етіп кетті ғой. Так, мына жерде бір люк тұр, білмеймін не істеп тұрғанын. Люк, люк дегенше, люк не істеп тұр? Достар, сіздер мындай білесіздер ма? Люк мына жерде тұратын ба өйстіп? Сіздер білесіздер ме? Ема, достар, мен бір рет көріп тұрмын, люк тұратынын білмеймін. Мен білмеппін мындай люк тұратынын. Сіздер білесіздер ме? Білмеймін, бір рет көріп тұрмын мен, мындай люк көрген жоқпын вообще. Выживаниеда вообще ештеңе шықты, новыйдан шықты обновление. А, обновлениеден бар еді или жоқ, барлығын мындай көрген жоқпын мен Майнкрафттың рекламаларында. Өйстіп ішінде бір нәрсе бар сияқты. Қараңдаршы, мынау кім істеп қойған? Қараңыздаршы, ішінде бір нәрсе бар сияқты. Ана, ана не анау? А, верстак, верстак тұр ана жерде. Так, на всякий случай жеп алайыншы, қарным тойдырып, әпеске ішіне түскенде біреу атаковать етіп кетсе, не істеймін? Сол үшін дұрыстап. Ё-моё, түстім. Ал, ема, достар, мынаны қараңыздар. Ема, мынаны ашып көрші. Мә, дым жоқ. Мында біреу тұра ма или қалай? Мынанда ішінде дым жоқ. Ема, мынандай, мына жерде бір қыз тұра ма үйінде? Емес қой мынау. А, или ей, жоқ, қыз шығар енді, бұндай розовый болса. Не, олай ойлап қалмаңыздар. Ё-моё, секретный дверь, ештеңе жоқ қой да. Мұндай зачаровать ететіні бар. Молодец. Мынау қыз дейтін менен жақсы выживание. Мә, алмаз демейтін шығар. Аулап кетейін бе? Сосын ана желелерді өлтірмеймін бе? Үйге барып, үйге барып, ана желелер көтін айырмай ба? Ой, кешірім сұраймын, достар, боқтағаныма. Мына жерде мына блоктарды алып алмасам, сосын сыртқа шығуға кезде шыға алмай қалып, сосын бәле болып қазір дейтін. Е, мына жоғары сыртта жаңбыр жауып кеткен ғой уже. Мына жауып кеткен қасқа, ана қыз жамырап қалып. Мына жерде біреу или ешкім тұрмай ма? Заброшенный жер бар. Енді қылыш жасап кетейін, керек болар оған или маған емес, оған керек болар. Так, біз мына жерден шығып кете салайық жылдам. Біздің емес қой, не болса да. Ей, давай, шық, шық, давай. Ей, шыға алмай. А, болды, есігін жауып кетіп қалайық. Біреу атып, а, біреу атып жатыр маған. Ой, қаш, достар, қаша сал, қаша сал, қаша сал, лучше қаша сал. Қашып кетейік, достар. Так, қаш, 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 достар, қашамыз. Так, так, қашып жатырық, қашып жатырық, қашып жатырық. Е, жительдер, үйге кірмейсіңдер ме? Е, өзі білем. Е, үйге кірмейсің бе, житель? Е, күшті ғой сырт дейді. Қумашы, ана қарашы, ана жерде скелет те жүр ғой. Қорықпайсың ба, не? Е, екі удар ғой. Өтірік айтпашы. Қазір келсе, артынан қуып жүресің ғой жынды қысып. Бар, үйіңе кір оданша. Е, сосын кірем. Не істеп тұрсың енді? Грустить етіп тұрсың ба? Е, иә, иә, сол қызып тастап кетті. А, онда понятно ғой. Е, маған подписаться еттің ба сен? Е, баяғыда ғой, саған подписаться баяғыда тұр ғой. А, давай, онда келесі кездесеміз ғой, давай. Так, енді ана житель молодец, маған подписаться еткен. Сіздер маған подписаться етіп жүріңдерші, каналға лайк басып, астында қызыл коммент тұр ғой. Мыналарды өлтіріп тастау керек. Е, не істеушіңдер? Е, братцы, мәндер, жительдер жеймін деп ойладыңдар ма сендер? Ой, жоқ, скелет жүр ана жақта. Скелеттен оқ баламын мен. Білмеймін, скелеттен отвернуться ету мүмкін емес маған, білмеймін. Е, көмектес. Е, айттым ғой саған, үйіңе кір деп айттым. Әне, зомби қуып жатыр. Көмектес. Дейді ғой маған. Бар, кір үйіңе. Е, кіріп кетті уже, сыртта сен бойын қарап тұр ғой. Мына жынды ғой жительдер, бастары сынбайды. Өздері сыртта жүреді де, менен көмек сұрайды. Өлсе, өлді. Ал, так, тым тамақ, тамақ қолымда бар екен ғой. Бізге ұйықтау керек уже. Ё-моё, бүгінгі күн жаман өтті прям, уже қараңғы түсіп кеткен. Достар, егер видеоны арнаға лайк басып, тіркеліп кетейік. Осындай күн болып жатыр, білмеймін неге екенін, осындай не болып жатқанын. Егер видео ұнаса, арнаға лайк бас, смело лайк басып кетейік. Менің каналымда уже 30 подписчик болды, сіздерге көп көп рахмет айтамын осы 30 подписчикке. Енді менің целім 50 подписчикке жету. 50 подписчикке жеткен соң, 10 подписчик 10 000, сосын 10 000-ға жет, а, жоқ, маған бірінші 1К-ға жетіп алу керек. Сол сіздер мен жеткізіп тастай аласыздар. Егер видеоны арнаға лайк басып, сау болыңыздар. Иә, кез, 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 кез. Атым менен Әлихан, шын атым менің Болат. Каналыма лайк бас, қолдап кетсең, не болады? Алма кетті домалап.